Амансыздар ма, қымбатты көрермендер, Қазақстан ұлттық телеарнасының тікелей эфирінде саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Қасиетті Рамазан айында ауыз бекіткен жандардың барлығының ниеті қабыл болсын дейміз. Бүгінгі тақырыпта осы Рамазан айына орай, ораза ұстаған адамдар қалай тамақтану керек, сәресіне тұрамыз ба, кімдерге ауыз бекітуге болмайды деген сұрақтардың барлығына жауап беру үшін студияға дәрігерлерді шақырдық. Жалпы тәжірибелік дәрігер Жазира Жұрханқызы, қош келдіңіз. Гастроэнтеролог дәрігер Айнагүл Әділханқызы және диетолог дәрігер Қазақ медицина университетінің ғылыми қызметкері Жанна Нұрбергенқызы, қош келдіңіздер. Бүгін сіздердің сауалдарыңызға студияға келген дәрігерлер міндетті түрде жауап беретін болады. Сондықтан тікелей эфирге хабарласыңыздар, WhatsApp желісіне сұрақтарыңыз болса жазыңыздар. Жазира Жұрханқызы, біздер ауыз бекіткен жандар ораза басталып кетті, қазір енді барлығы жеңіл өтіп жатыр, күн қысқарды, шөлдеп жүрген жоқпыз деген әңгімелерді естіп бізде қуанып жатырмыз. Ал енді ораза ұстаған кезде біздің ағзамызда, ішкі ағзаларда өкпе, бауыр, асқазан қандай өзгерістер болады? Өйткені біз жасушалар өледі, жаңа жасушалар шығады дегенді естіп жатамыз, иә? Түсіндіріп берсеңіз. Иә, өте орынды сұрақ. Мынау қасиетті Рамазан айында бір енді әдемі бір ай бойы ашығу, ағзаға тыныштық беру, иә, барлық ағзаларға жалпы демалыс жарияладық деп айтайық. Иә. Yeah. Сондықтан да енді әрине қарама-қарсы көрсеткіштермен әртүрлі науқастар бар арамызда, ораза ұстай алмайтын, бірақ дені сау әрбір жаңағы оразаны ұстай алатын кісілерге қазіргі таңда бір керемет мүмкіндік. Себебі бір айдың ішінде асқазаннан бастап айтайық, ауыз қуысынан бастап деп айтайық, асқазан, ішек жолдары, бүкіл ішкі ағзаларға зат алмасу процесі барысында бізде керемет бір демалыс. Сонымен қатар жаңағы жасушалар өледі деп жатырмыз ғой, иә, ашыққан кезде жалпы ағзадағы өзі тіршілігін жояйын деп тұрған деп айтайық, әлсіз дейік жасушалар, олардың барлығы өле бастайды. Демек, экранға да шығардық, алғашқы күндері қандай өзгеріс болады, бір аптадан соң, екі аптадан соң. Осы өзгерістердің барлығы біздің бойымызда болады, иә, біз оны сезбейміз ғой. Өте қараңыз, өте әдемі лед экранға шығарған да, міне қан деңгейі мен холестерин бәрі түгел жаңағы төмендейді, қан қысымы төмендейді, жаңағыдай неше түрлі ағзадағы біздегі қандағы қанттың құрамы деген сияқты барлығының өзгерістері, иә, бірақ оған да бір жаңағы не бар. Егер де кісі ауыз бекіткенмен тұрмай кешке қарай қантқа тойып алатын болса, майлы қуырылған тамақтарға тойып алатын болса, онда дәл осы холестерин де, қандағы қанттың мөлшері де төмендеуі мүмкін. Сондықтан да бұл жерде қазір эфир барысында айтылатын болады, әлі тамақтанудың жаңағы түрлері, маңызы деген сияқты. Сондықтан да әлі тоқталамыз деп айтқым келген ғой, холестерин мен қанттың деңгейі төмендейді, егер дұрыс тамақтанған жағдайда, дұрыс оразаны бекіткен жағдайда. Содан кейін иммунитет жүйесі. Иммунитет жүйесі ол неден тұрады? Біздегі жаңағы клеткаларымыздан тұрады. Бүкіл клеткаларымызда, яғни әлсіреген клеткалардың өліп, жаңа клеткалардың тірілуі, иә, сонымен қатар ашыққан организмдегі белсенділік пайда болуы, күштің пайда болуы, сонымен қатар кісіде жұмысқа деген жаңағы қабілеттілігінің, күндіз бойы белсенділіктің артуы деген сияқты, жүрек жұмысының, оның ішіндегі жаңа асқазан, бауыр, ішек жолдарының барлығының ашыққан түрде, демалған түрінде әдемі қозғалысқа енуі. Содан кейін әрине токсиндерден, бүкіл шлактардан ағза арылуы. Себебі ішектерде қақталып жатқан бұрынғы әбден жыл бойы ұсталған, жыл бойы ұсталған көмірсулардан жиналған, әсіресе тез қорытылмайтын дейік, солардың бәрінен қақталып жиналған тамақ қалдықтарының барлығы, мысалы үшін, олар тазара бастайды, яғни аштық кезінде. Сонымен қатар жалпы тамақтанудың әсерін мүмкін кейінге қалдырармыз, иә? Иә, оны қазір мамандардан сұрайық. Қазір мен гастроэнтолог дәрігерден сұрағым келіп тұр. Жалпы біздің асқазанымыздың көлемі екі алақанымызды қосқандай дейміз, иә? Осы ораза айында, Рамазан айында ауыз бекіткен кезде көбісі асқазанын түйіліп ауырып тұр дейді, немесе тамақ қарным ашып тұр, сорып тұр, ішінен тартып жатыр. Бұның барлығы қандай, аурудың симптомы ма, жоқ әлде бұл болатын кәдімгі табиғи құбылыс па, шыдауымыз керек па, не істейміз? Мен
не келіңіз ортаға, я? Асқазанның макетімен түсіндірейік көрермендерге. Мынау асқазан. Және осы асқазанда түрлі қабыну процестері болған кезде, мысалы жара немесе эрозия болғанда, адамда шағымдар болуы мүмкін. Жаңағы тамақ ішпеген кезде күні бойы. Иә. Енді орысша айтқанда голодные боли дейді ғой. Аштық кезінде болатын аурулар, немесе тамақ ішіп алғаннан кейін толық әсері болады. Асқазаны толып тұрған сияқты әсері болады. Және жүректің айнуы, кейбір қатты өршіген сәттерде құсады адамдар. Сондықтан бұл жаңағы... Ішінде тамақ болмаса да, иә? Иә, гастриттің асқазанның қабынуы, немесе асқазанның жара пайда болуының симптомдары. Біз енді бұны асқазанда жара бар ма, гастрит болып жатыр ма, жоқ па білмейміз. Сондықтан тексеріп отыруымыз керек, иә? Әрине, мен ойымша ауызды бекітпес бұрын әрбір адам бұрында анамнезінде осындай асқазанмен проблемалары болған кісілер міндетті түрде дәрігердің кеңесін алып тексерілуден өту керек. Міндетті түрде фиброгастродоноскопия. Ішінен тексереміз, иә? Ішіне. Біздер қарапайым тілмен айтқанда шланг жұтуымыз керек па? Иә, шланга немесе зонд деп біледі көп пациенттер. Соны өтіп тексеріп, егер ешқандай шағымдар болмаса, қарсылықтар болмаса, денсаулық жағынан ауыз бекітуге болады. Жақсы, Алтынай Әділханқызы, рахмет. Жазира Жұрханқызы, осы тұста сізден сұрайыншы. Қазір енді өзгертулер болайын деп жатыр. Біз кез келген адам барып, мен асқазан жай тексерейін деп едім дегенге, түсіру, өзеге түсу, жаңағы шланг жұту дейміз біз ше айтқанда, оған жолдама алуымыз керек. Осы жағдайлар жеңілдетілейін деп жатыр, иә? Солай ма? Ол бұл инструменталдық зерттеулерге емес. Оның ішінде жаңағы динамикалық бақылауда тұрған науқастар біздерге бірінші қосымшаға сәйкес 25 жаңағы назология дейміз, 25 түрлі ауруды бақыланатын динамикалық созылмалы ауруларды бақылау барысындағы дәрігерлер. Ол кардиология, эндокринолог мысал үшін, сонымен қатар жаңағы тар буынды мамандардың бірнеше түрі, иә, айтып кетейік. Барлығы деп айта алмаймыз. Себебі жалпы тәжірибелі дәрігер немесе терапевттен, педиатрдан жолдама алу арқылы ғана негізінде бүгінгі таңда ауырып келіп отырса, жедел ауырып қалса, тағысын тағылар, ондай кезде міндетті түрде терапевттен алынады. Ал бақылау, жаңа динамикалық бақылау барысында ғана өздері тікелей жазыла алады. Сонымен қатар акушер-гинеколог маманы, ол бұрыннан да жалпы жаңағы учаскелік дәрігерден алмай-ақ өздері барып алып жүрген. Ал енді қазір, иә, қате ұғым болуы мүмкін, мен неге электрокардиограммаға жазыламайым, неге жаңағы ультрадыбыстық зерттеулерге жазыламайым, иә, соның ішінде жаңағы фибродуоденоскопия деген сияқты. Бірақ олар жаңағы неге кірмейді, бірден өздері барып жазыла алатын жолдамамен тек қана алынып барылады. Жанна Нұрбергенқызы, сізде осы бактериялар, адам бойындағы пайдалы, пайдасыз бактериялар туралы үнемі эфирде келіп жүргенде айтасыз. Ораза кезінде зиян бактериялардан біз арыла аламыз ғой? Әрине, әрине. Жаңа әріптесім айтып кеткенде, жалпы ораза ұстағанда ауызды тыямыз. Бұл кезде біздің ағзамыз демалады. Ал біздің асқорту жүйеміз түрлі токсиндерден, шлактардан құтылады. Осы кезде бір жыл бойына жиналған түрлі зиянды тағамдар жейміз, химияға толы, қоспаларға толы тағамдарды тұтынамыз. Солардың барлығынан түрлі пестицидтер керек па, нитриттер керек па, үшін барлығы ағзада толып, бұл ораза кезінде тазаруға, жақсы шығаруға барлығын керемет мүмкіндік. Осы кезде біздің ішек жүйеміз тазарады, ішегіміздегі пайдалы бактерияларымыздың саны артады, егер дұрыс тамақтансақ, сапасы жақсарады.
Бұл жерде енді дұрыс тамақтанудың маңызы өте зор. Расымен де ауыз ашар кезде, ауыз бекітер кезде дұрыс тағамды жеп, дұрыс мөлшерде тағамды жеу керек. Ол туралы қазір толықтырып айтатын боламыз, ал бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Байланысқа қосайық. Амансыз ба, тыңдап тұрмыз сізді? Сәлеметсіз? Даусыңыз естілмей тұр, қандай сұрағыңыз бар? Айта қойыңыз. Редакторлар бізге қандай сұрақ қойып еді? Байланысы өте нашар болып тұр. Өтін алдырып тастаған екен, көрерменіміз ораза ұстауға бола ма дейді. Алтынай Алдылханқызы. Негізі өтін алып тастағаннан кейін ол ұзақтығына байланысты. Жақын арада сондай ота жасалған болса, бұдан қарсылықтар болады медициналық показаниялар бойынша. Егер мысалы 3-4 жыл өткен және нақты қазіргі уақытта ешқандай шағымдар болмаса, онда ұстауға болады. Әрине, ұстағаннан кейін де өзінің сезіміне, жағдайына қарап тұру керек. Түсінікті, бізді көрерменіміз естіді деп ойлаймын. Сіздер де хабарласып сауалдарыңызды қойсаңыздар болады. Құрметті көрермендер, WhatsApp желісіне сауалдарыңызды жолдаңыздар. Тікелей эфирге қоңырау шалыңыздар. Бізде қазір шағын үзіліс, одан соң студияға қайта ораламыз. Құрметті көрермендер, ұлттық арнаның тікелей эфирінде саулыққа жол іздейтін теледәрігер жұмысын жалғастырады. Сіз ораза ұстап жүрсіз бе, қалай тамақтанудасыз, ешқандай шағымдарыңыз жоқ па? Тікелей эфирге хабарласып, студиядағы мамандарға сауалдарыңызды жолдасаңыздар болады. Ал дәл қазір, құрметті дәрігерлер, экранға назар салсаңыздар, сіздерге бейне сауал жолдаған көрермендеріміз де бар. Сәлеметсіздер ме, теледәрігерлер? Оразаға байланысты сіздерден сұрайын деген сұрағым. Кешкі ауыз ашу мезгілінде суық сумен ауыз ашудың ішек жолдарына қаншалықты зиян деген туралы көп айтылады. Сөзсіз жылы сумен ауыз ашу керек пе? Осыны түсіндіре кетсеңіздер. Салқын су ма, жылы су ма, жоқ қайнаған ыстық су ма, осыны ажыратып берсеңіздер дәрігерлер. Кімде қандай кеңес бар, айта қояйық. Ауызды, кешкілік ауызды ысқылтым жылы сумен ашқан дұрыс. Қайнамаған қатты ыстық емес, жылы су болу керек, бірақ қайнамаған болу керек. Ең маңыздысы оны қалай жылытамыз? Жылытып, бірақ қайнатпай, былайша айтқанда. Иә, түсінікті. Өйткені біздің жаңағы күні бойы ағзамыз бос болды. Біз демалғанымен тамақ ішпей, біздің организм демалмайды. Ол назат алмасу процесі, тотықсыздану процестері ағзада үздіксіз жүріп отырады. Міне, ауыз ашар алдын ыстық суды ішіп жіберсеңіз, өттегі застой болып тұрған қабындағы өт, токсиндер, шлактар барлығы ішек жолымен ары қарай шайылып өтеді. Сол себепті міндетті түрде ысқылтым жылы су ішкен дұрыс. Жақсы. Қосарларыңыз бар ма? Суық суды айтып жатыр ғой, жаңа зияны деп. Суық су жалпы біріншіден жаңағыдай бүкілін тырыстырып, жиырылдырып қояды, иә? Ары қарай зат алмасудың барысына көмектеспейді. Дұрыс айтады, күндіз жаңағы ағза өзінше жұмыс істеп тұрады. Сіз су ішпесеңіз де, сіз су ішпесеңіз де, сіз кіші дәретке барасыз, байқасаңыз. Себебі сізде зат алмасу жүріп тұр. Сіз жүгіріп жүрсіз. Күні бойы кәдімгідей. Бірақ сіз су іштен ішіп жатқан жоқсыз, бірақ зат алмасу процесімен сізде барлық шығып жатыр. Сондықтан да жалпы барлық дәрігерлердің кеңесі, мұздай суды ешқашан ішпейміз, салқын суды ішпейміз. Ол жай күндері де, таңертең мысалы тұрғаннан кейін бір жаңағы бір ыдыспен су ішеміз деп айтамыз ғой. Бірақ оразаның кезіндегі маңыздылығы ол күні бойы ашығып жүрген ағза, қазір егер де суық суды ішетін болса, бірден ағзадағы жаңағы қан тамырларымыз бар, барлығы асқазан бар, барлығы жиырылып. Және бір сұрақ қойсам бола ма? Салқын су ішкеннен кейін ағза оны жылтуға қосымша энергия жұмсай ма? Иә, міндетті түрде энергия жұмсайды, иә. Түсінікті, WhatsApp желісінен мынадай сұрақтар келіп, көп сұрақ келіп жатыр. Сәлематсыз ба, менің тұрмыс құрған қызым ораза ұстаған еді. Енді ғана біліп жатырмыз жүкті екенін. Аузын ашып жіберсе бола ма дейді. Жүкті әйелдерге жалпы ораза ұстауға бола ма? Сіздің пікірлеріңіз? Негізі жаңадан эмбрион дамып келе жатқанда ананың ағзасында күнделікті қажетті минералдар да, витаминдер де, барлық қоректі заттардың болғаны дұрыс. Өйткені мына эмбрионның дұрыс дамуына, дұрыс жетілуіне өте қажет ол. Сол себепті оразаны
бұзуға қаза етуге осы жерде болады. Ары қарай жүктілік кезде аман есен баланы дүниеге әкелу үшін барлық қажетті пайдалы нәрселерді беру керек балаға. Мінекей бізде LED экранға қандай жағдайларда ауыз бекітуге болмайды медициналық тұрғыда айттық. Жазира Жұрханқызы, сіз де айтып отырсаңыз, жалпы иә, жүктілік кезінде жаңа айтып жатырмыз ғой, көбісі осы 3-ші триместр деп айтамыз, иә, 3-ші кезең кезінде көбінесе айтады, ой, бала уже дамып қойды. Дамитын жерінің бәрі дамып қойды. Бізге жүкті әйелдерге істеуге болады. Содан кейін емізулі аналарға дейді. Емізулі ана егер баласы өзі тамақтан, общий дастарханнан жаңа, общий тамақтан дейміз, иә, общий столдан тамақ ішетін балаларға міндетті айтады. Сіз емізгенмен күніне 2-3 рет емізесіз ғой. Сондықтан да балаңыздың басқа тамағы бар жейтін. Ол жағдайда болады деп айтады. Иә, мүмкіндігінше, мысалы, 1,5 жасқа келіп қалған, 2 жастың көлемінде болса, ол бөлек нәрсе. Ал егер де бала 6 айға дейін болса, мысалы, кейбір жағдайлар бар, иә, жасанды тамақ бере салам, мен ораза ұстауым керек деген сияқты. Бұл жерде міндетті түрде жүкті әйелдерге қай кезеңі болса да, 1-2-3 кезең болса да, мен айтушы едім, себебі ол іштегі жатқан балаға өте зиян. Себебі келетін бүкіл микро-макроэлементтер бар, витаминдер бар, барлығының көлемін біз дұрыстап жеткізіп беруіміз керек. Ол тек қан арқылы. Жазира Жұрханқызы, қазір енді барлық жерде ұстаздар қауымы, мектепте оқушылардың ораза ұстайтын, әлсіреп жүретін, ұйқысы қанбай жүретін шағымдар, өтініштер, балаларыңызға ораза ұстатпай қойыңызшы деген көп естіп жатамыз, оқып жатамыз. Жалпы кішкентай балаларға ораза ұстауға болады ма? Енді қараңыз, жалпы, бұл ораза бізде діни жаңағы не жағынан келген ғой, мысалы қарап тұрсаңыз, медицина тарапынан әрине біз айтушы едік. Медицина тарапынан біз айтушы едік, балаларға 16-17 жасқа дейін шектеу. Себебі қалыптасып келе жатқан ағзалар, ол жерде неше түрлі гормон алмасуы, зат алмасуы, басқа, мысалы, өсетін сүйек, өсетін ағза. Сондықтан да балаларға біз медицина саласынан айтушы едік, болмайды деп. Ал бірақ діни тұрғыда айтады, 13 жастан кейін, балиғат жасына толғаннан кейін ұстай беруге болады, жаңағы намаз оқуға болады, немесе ораза ұстауға болады деген сияқты. Бірақ керісінше оқушылар қазіргі таңда, қазіргі біздің бағдарламалар өте қиын. Балалар шынында да өздері екінің бірі қаназдықпен ауырып жүрген балалар, екінің бірі жаңағы дұрыс тамақтанмаумен зардап шегіп жүрген балалардың ішінде әрине ораза ұстап, ол ашыққаны бір балаларға, үлкендеу балалар болатын болса жақсы, ана неше түрлі фастфудтарда бәрінен кішкене арылуына. Бірақ оқушы балаларға енді қиындау. Сіз кеңес бермейсіз. Мен кеңес бермейді. Созылмалы ауру бар адамдар, есепте тұрған жандарға да. Енді созылмалы аурулардың ішінде, мысал үшін, жүрек қантамырлар ауруларын алайық. Жүрек қантамырлар ауруларының ішінде жақында, мысалы, жүрегіне ота жасалған болса, инфаркт алған болса, я жүрек жетімсіздігімен ауратын болса, я міндетті түрде ол кісілерге болмайды. Мысалы, қан диабетімен жаңағы инсулин алатын болса, қан диабетінің мысалы бірінші типі инсулинге тәуелді түрі, ол кезде мүлдем ұсылмайды. Ол қай жерде болса да, себебі ол күніне бірнеше рет, 2-3 рет мысалы, инсулинді салғаннан кейін ол 15-20 минуттың ішінде тамақ ішпейтін болса, онда бізде ағзада қандағы қант мөлшері күрт төмендеп кетеді де, гипогликемиялық комалар пайда болады. Ұйқыға ұзақ кетіп қалуы мүмкін. Ол бір. Екіншіден, қант диабетінің екінші типі бар, екінші типінде егер қазір жағдайы жақсы болса, қандағы қанттың құрамы қалыпты ұстап тұратын болса, онда оразаға рұқсат беріледі. Ал инсулинге тәуелді емес, инсулинді тұтынатын, бірақ екінші типтегі науқастар бар бізде. Соларға деңгей көтеріліп тұрады, не? Көтеріліп тұрады, олар инсулинді салмаса болмайды. Бірақ бірінші тип емес, шатастырмасын. Ол науқастарға да болмайды. Себебі олар күнделікті инсулинін алып отырады. Сондықтан да сахарный диабет емес деген, не сахарный диабет дегенде диагноз бар, я? Не сахарный диабет дегенде диагноз бар. Енді бүйрек жетімсіздігі мысалы. Бүйрек жетімсіздігі кезінде гемодиализға баратын пациенттер бар, мысалы үшін. Оларға да болмайды. Түгел, мысалы, қазір бізді көріп отырған қан қысымымен сырқаттанатын науқастар болуы мүмкін.
бірінші, екінші сатысымен жүретін. Ол деген 140, 150, 160-тың маңайында жүретін. Дәріні ішпесе де, күнде, мысалы, ашығу процесінде, осындай диеталық емдом барысында, орташа қанда, жаңа қанның... артериалдық қысымды орташа есеппен ұстап тұратын. Күнде дәрі ішетін науқастар. 130 бен жүретін науқас болатын болса, мысалы, ол науқастар ұстауына болады. Бірақ алдын ала дәрігермен кеңесіп, қандағы қанттың мөлшерін жаңағы, жалпы қан анализін бәрін тапсырып алып бармаса, ертең бірден жаңа оқыс жағдайларға келу мүмкін. Алтынай Әділханқызы, менің өтімде өте ұсақ майда тастар бар, ораза ұстасам бола ма деп жазыпты көрерменіміз. Негізі өте ұсақ майда тастар қауіпті. Және мен ойымша ораза ұстаудың қажеті жоқ. Сіз кеңес бермейсіз, иә? Кеңес бермеймін, иә. Тағы да мынандай көп сұрақтар келіп жатыр. Ораза ұстағалы көп жыл болды, бірақ бұрын бұндай болмаушы еді, бұл іш қатып жатыр дейді. Жанна Нұрберген қызы. Іш қатып жатыр дегені, яғни бауыр өт жолының жұмысы дұрыс емес деген сөз. Өйткені өт жолында застой болатын болса, ары қарай өтпейтін болса, шекке қарай өт, шекте застой басталады сол кезде. Бұл кісіге кеңесім, енді дәрігерлерде айтып кетер қазір, өт жолымен жұмыс жасау керек, бауыр өт жолымен міндетті түрде. Одан кейін рационға міндетті түрде клетчаткаға бай тағамдарды қосу керек, жасыл шөптерді көбірек қосуыңыз керек, квашеная капустаны көбірек қосыңыз рационыңызға, көкөністерді көбірек қосыңыз. Көп сұрақтардың барлығы ораза бекіткен жандардан келіп жатыр. Ауыздан жағымсыз иістің шығуы қалыпты ма деген сұраққа осы көп сауал жолдаған екен, бұл қалыпты нәрсе ме? Жалпы ауыздан жағымсыз... Ойымдайтын еш нәрсе жоқ па, ешқандай тексеріс керек емес пе деп жазып жатыр көрмейді. Жалпы ауыздан жағымсыз иіс қай кезде шығады? Ол көбінесе асқазан ішек жолдарында, бауыр жолдарының, өт жолдарының дұрыс тамбауында. Асқазандағы хеликобактер пилори, біздегі патологиялық бактерияның бар болуына байланысты көбінесе. Тішегі кезінде, иә? Не, иә. Жоқ, ол тішегі кезінде, мысал үшін, ауыздағы ол оразаның кезінде болмайды. Ол барлық жағдайда да тішегі болатын болса, ауыз қуысынан әр кезде шығып тұрады. Ал қазір ашығу процесі кезінде ол патологиялық бактериялардың сол жердегі жаңағы болып жатқан патологиялық процестерге байланысты. Содан кейін өт, мысалы, жаңағы айтып жатырмыз ғой, тұрып қалады, иә? Тұрып қалған өт өз жолына қарай тамбайтын болса, ол асқазанның астыңғы қабатына кеп кілкіп тұрып алады. Асқазанның өзінің кілегей қабатының ішкі секрециясының өзі өте қышқыл. Тамақты да, мысалы, қатты заттарды да бәрін ыдыратуға дайын. Сондықтан да өт келіп тұрып алғаннан кейін андағы жерде әрине қабыну процесі болғаннан кейін ауыздағы жағымсыз иіс. Кей жағдайларда жай патологиялық процестер бар кісілер, гастрит, мысалы, әртүрлі, немесе өт жолдарының қабыну процестері бар кісілер, көбірек тамақ жеп қойса, майлы, қуырылған, ашы, тұзды тамақтар жеп қойғаннан кейін, таңертеңгілік ауыздан қышқыл, ашы, сасық иістер шыға бастайды. Сондықтан да қазір оразаның кезінде, тазалану процесі кезінде осындай алғашқы бір аптаның ішінде ол мейлінше созылмалы асқазан ішек жолдарының аурулары бар кісілерде міндетті түрде осылай шығатыны анық. Сәлеметсіз бе? Менің жасым 33-те, мүлде асқазаным ауырмайды, тамақты қорытпай қиналмаймын дейді. Бұл да жаңағы сұраққа келеді екен. Менің анамның асқазанда эрозия бар дейді. Тамақ ішкеннен кейін бірден құсып тастайды, қандай дәрі ішуге болады? Енді біз бұл жерде дәрінің атын айтып түсін түстемейміз. Қандай тексерістерден өту керек? Емделу керек қоя мұндай жағдайда? Әрине, емделу керек. Ол кісіге ораза ұстауға болмайды. Және де бағана айтып өткендей, эзофага гастродуоденоскопиядан өту керек. Содан кейін гастроэнтерологтың кеңесіне жүгіну керек. Эрозия емделеді ғой? Әрине, емделеді. Ал егер емделмей ұзақ жүре беретін болса, қандай процесс болады? Ол кейін жараға айналып кету мүмкін. Жара емделмесе, ол тағы да жаңағы
асқынып, онкологиялық ауруға асқынып кетуі мүмкін. Сондықтан міндетті түрде тексерістен өтіп, гастроэнтерологқа көріну керек. Бұл енді бастамасы эрозия деген, сондықтан да оны уақыт өткізбей анаңызды емдетіп алыңыз. Әйтпесе, ол ауру асқынып кетуі мүмкін деп жатыр дәрігерлер. Хабарласқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайық. Сәлеметсіз, тыңдап тұрмыз. Айта қойыңыз сұрағыңыз. Иә, сіз тікелей эфирдесіз. Ниеттерің қабыл болсын. Шымкент қаласынан, Шымкенттен не хабарласып тұрдым. Меған басыма екі рет операция жасалған, басымнан опухоль алған, бірақ менингиома, одан кейін 2006-да өтімді алдырып тастаған. Ендігі қазіргі жағдайым менің сіздерден сұрайтын бүйрегім, бүйрегімде холестеринде жоғары, оның үстіне бір бүйрек өшкенде екінші бүйрекке көшіп жатыр деп, майда тамырларының бәрі жақсы емес дейді. Неге нефрологияға жатып емделіп тұрам. Қазір кезде не істеуім керек? Ораза тұтайын десе, менде сол сәлден саулықтан осы уақытқа дейін түсіп келген бір 2-3 жылдай болды. Мен бір өз өтімі өзім жаңа оланып, содан кейін тоқтатып едім. Ендігі қазіргі жағдайым жаңағындай болып тұр, мына бүйрек жағынан. Бүйрек жағынан одан кейін жаңағы енді жас келгеннен кейін ба не үшінші степен дейді, не жаңағы артрозымда бар, тіземнен онша жүре алмаймын. Сол денсаулығыма не істесем, қандай жағдайлар жасасам болады деп сіздерден сұрап жатырмын. Жақсы, апа, хабарласқаныңызға рахмет. Апа, сұрағыңыз өте орынды. Қазіргі таңда бүйректен қандай шағым бар? Бүйрек ауруларынан не мазалайды? Бүйрек ауруларынан шағым болғанда мына белім сыздап нақ қойып, былай тікелей бүйрегім ауырмайды. 130-да холестерином, ал мочевина кислотамда жоғары. Креатинин деңіз, апа? Креатинин деңіз, холестерин емес, креатинин. Креатина, холестерин деп тұрмын. Креатина, холестерин де жоғары дейді. Енді осы жақында ғана больницаға жатып шықтым, Шымкенттің өзіне. Жаңағы дәрілерді қолдандым. Қазір дәрі ішесіз бе, апа, күн сайын? Күнде дәрі қабылдайсыз ба? Дәрі қабылдайсыз ба жалпы күнде? Қазір енді дәрі қабылдап жүрген жоқ. Осы неден кейін бар ғой. Ешқандай дәрі қабылдап жүрген, давлением жоғары болғаннан кейін давлением дәрісін ішемін. Жақсы. Апамызда біршама аурулардың несі бар екен белгісі? Қан қысымы жоғары. Қазіргі таңда сіз ауруханадан шықтыңыз, егер бүйректе мысалы жаңа креатинин деп жатырсыз, мочевина деп жатырсыз, олардың көлеміне егер де қатты жоғарылап кетпесе, мысалы 130 деген бізде критикалық көрсеткішке жатпайды. Десе де, қазіргі таңда сізде қан қысымының жоғарылауына байланысты, сіз күнделікті базистік ем қолданасыз. Сондықтан да қазір сізге ораза ұстауға ұсынылмайды. Себебі қазір сіз қан қысымыңызды егер көтеріп алып, немесе оны қадағаламай, дәрілеріңізді ішпесеңіз, ол бүйрекке екесе күшін түсіретін болады. Бұл үлкен жүйе, бүйрекпен жүргізілетін ренин-ангиотензиндік жүйе. Сондықтан да егер сіз қазір жалпы қан қысымын, артериалды қан қысымын қалыпта ұстамасаңыз, бүйрекке күш түсіп, әбден ертең бүйректің созылмалы жетімсіздігіне алып келуі мүмкін. Сондықтан да қазіргі таңда сіз өз денсаулығыңызды күтіп жүріңіз. Әрине, үлкен апаларымыз, аталарымыз зейнетке шыққаннан кейін ораза ұстайын деп ниеттенеді, ал бірақ егер сізде созылмалы ауруларыңыз болатын болса, давление дейміз, қан қысымыңыз жоғары болатын болса, күн сайын дәрі ішетін болсаңыз, жалпы қант диабеті деп жатыр дәрігерлер, күн сайын дәрі қабылдайтын адамдарға ораза ұстауға ұсынылмайды. Бізде қазір шағын үзіліс, одан соң біз эфирге қайта ораламыз. Сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Құрметті көрермендер, тікелей эфирде саулыққа жол іздейтін теледәрігер. Біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Ораза кезіндегі тамақтануға қатысты пайдалы кеңестер көп бізде, әлеуметтік желі болсын, жалпы сұхбаттар болсын, дегенмен де көрермендеріміздің де тарапынан сауалдар көп келеді. Қазір бізге бейне сауал жолдаған көрерменнің сұрағына кезек берейік. Одан кейін сіздерге диетолог, терапевт, гастроэнтеролог мамандар өз кеңестерімен бөлісетін болады. Экранға назар салайық. Құрметті теледәрігерлер, менің сізге сұрағым. Ауызашарда немесе сәлеседе қанша мөлшерде тамақ тұтынған жөн? Осы ретте көбісі көкөністерді тұтынуға кеңес береді. Асқазанды нығыздап
тойдырып алмас үшін нені ескеру қажет. Жанна Нұрберген қызы. Көгөніс десек, біз қарнымыз ашып тұрған адам көгөніске тоймайтындай елестетеміз, қабылдаймыз, иә? Иә, ауыз ашар уақытында ең бірінші неден бастаймыз? Ыстық судан бастаймыз, және құрмадан бастаймыз, иә? Одан кейін міндетті түрде 10-15 минут үзіліс жасап алу керек. Міндетті түрде. Одан кейін тамақ ішпейміз. Салат, ыстық тамақ. Жаймен-жаймен аз-аз мөлшерден бірнеше рет тамақтану деп айтады, иә? Дробное питание. То есть біз ауыз ашар кезінде суды ішеміз, тез-тез ыстық тамақты тығып-тығып алатын болсақ, осы кезде ағзада үлкен бір стресс болады, былайша айтқанда. Сол себепті суды ішеміз, ыстық суды, құрманы жейміз, одан кейін 10-15 минут дұғамызды оқып, жаңа Құранымызды оқып, намаз оқып, 10-15 минут міндетті түрде үзіліс жасау керек. Одан кейін барып салатқа көшеміз. Көк шөптер, жасыл шөптер, көкөністер рационда өте көп болу керек, рас айтасыз. Өйткені біздің ішегіміздің моторикасын, ішегіміздің жұмысын жақсартатын, қазір алдыңғы уақытта ыстық тамақ жейміз ғой, сол ыстық тамақты тез-тез қорытуға, ауыр емес, тез-тез қорытып, тез-тез ағзадан шығаруға, иә? Жеңіл қорытуға бізге осы көкөністер, жасыл шөптер көмектеседі. Сол себепті қазір енді біз экранға қандай тағамдардан ауыз бекіткендер бас тартқаны жөн, графикаға назар аударсақ, не жеуге болмайды деген сұраққа енді мынаны жемеңіз, мынаны жеңіз деп айта алмаймыз, бірақ дегенмен де қанша айтып өтейік, жаңа бірден тойып жеген кезде бізде гормон бар, тою гормоны, иә, гормон цитости деп айтамыз. Соны ағза ала алмай қалады да, тойғанын білмей қалады. Бірден асқазанды нығыздап тастап, толтырып тастасақ, қорытуға қиын біріншіден, екіншіден тез қарын ашады қайтадан. Сондықтан да бөліп-бөліп сәресіге дейін екі рет тамақтануға болады дейді. Сәресі де содан кейін жаңағы жаңғақ, ірімшік сияқты табиғи майлардан және ағуыздан тұратын жақсы тамақтарды тамақтанған жөн. Гастроэнтеролог дәрігерден сұрақ ал, ораза кезінде қандай тағамдардан бас тартуға сіз кеңес бересіз? Бұл әрине біріншіден фастфуд, иә? Фастфуд өнімдері міндетті түрде алып тастау керек. Өйткені олар жай даже ораза кезінде емес, күнделікті өмірде де зиян ағзаға, оны бәріміз білеміз, иә? Екіншіден газдалған тәтті сулар, сусындар, құрамында қанттың өлшемі өте көп, оны бірден ішіп алғаннан кейін ол да организмға өте зиян. Кондитерлік өнімдер, әсіресе кондитерлік өнімдер бізде мына ауызашарда өте көп мөлшерде осы кондитерлік өнімдер, десерттер, иә, десерттер, жаңа ақ ұннан жасалған өнімдер көп пайдаланылады. Бұл да ағзаға өте зиян. Бұны жеп алып, сосын шамалы уақыттан кейін ұйқыға келтеді адам. Және түнде ұйықтағанда ол кері әсерін береді адамның жалпы ағзасының демалуына. Кері әсерін береді. Майлы қуырылған ашы тағамдардан да бас тартқанымыз жөн, иә? Әрине, майлы қуырылған ашы тағамдарды да жеуге болмайды. Бұлар шөндеу процесін шақырады да, мынау майлы ашы тағамдар. Оны ағза су ішу арқылы басып, зат алмасу процесі өте бұзылады. Жанна Нұрберген қызы, қазір енді кофе құмарлар өте көп. Ауыз ашқан бойда кофе ішіп жатады. Бұған не дейсіздер? Расымен де қазір кофесіз күнделікті өмірін өткізе алмайтын адамдар бар. Оларға айтарым, кофеге қатты тәуелді болсаңыздар, цикорий деген зиянсыз сусын бар. Цикориймен алмастыру керек болады. Цикорийде дәмі сол кофе сияқты, кофеден әлдеқайда пайдалырақ, зияны жоқ ағзаға, кофеин жоқ құрамында. Одан кейін мына зиянды тағамдар айдарынан тағы да айта кетейін деген. Ақ ұннан жасалған тағамдарды, ақ нанды көп жеуге болмайды ауыз ашар уақытында. Жалпы ораза кезінде толығымен дұрыс тамақтануға, толығымен рационыңызды дұрыс тағамдарға ғана ауыстырсаңыз, анағұрлым жеңіл өтеді ораза, пайдалы өтеді былайша айтқанда. Қазір енді біз ауыз ашар кезінде сәресінде ұсынылатын тағамдардың бір қатарын ғана экранға берейік, одан кейін сіздер де толықтырасыздар, құрметті біздің дәрігерлер. Сонымен ораза кезінде ұсынылатын тағамдар. Қандай тағамдардан бастаймыз?
ашыны болмайды дедіңіздер, майлыны болмайды дедік, басфудтан бас тартамыз дедік, иә? Ал айта қойыңыздар. Ең бірінші ол су. Жаңа айттық, я, міндетті түрде көбірек су ішілу керек ораза кезінде. Вот ауыз ашқаннан ауыз бекіткенге дейін кемінде 1,5-2 литр су ішілу керек күнделікті. Өйткені күндіз біз сол мөлшерде суды тұтынамыз. Одан кейін міндетті түрде жеңіл сорпалар, сорпа деп тұрғаным, кем дегенде 7-8 сағат қайнатылған сүйектің сорпасы болса, ол мүлдем керемет болады. Жаңа коллагенге бай, минералдарға, витаминдерге бай, нағыз сорпа. Көбірек тұтыныңыздар. Одан кейін ет өнімдері, әрине ет өнімінің барлығы да бізге өте пайдалы, бірақ мөлшерден көп болмау керек, және қатты майлы болмау керек. Оған да көңіл бөлеміз. Өйткені ет ол белокқа бай, біздің мына бұлшық етіміздің жалпы денсаулығымыздың жақсы болуына ет керек міндетті түрде. Сүрленген, қақталған, ысталған ет өнімдері мүлдем шектелу керек. Сізді қосарыңыз бар ма? Өйткені судың. Алтынай Әділханқызы. Енді ауыз ашқаннан кейін жаңа су ішеді, құрманы жейді, құрманың өзі суперфуд болып есептелінеді ғой. Одан кейін көбінесе жаңағы белок, ағуызы көп тағамдарды мен ұсынамын. Ал енді жемшедектерге қатысты не айтасыздар? Жемшедек жейміз ғой, пайдалы ғой? Әрине, жемшедекті мен ойымша сәресіне пайдаланған дұрыс болады. Ол энергия береді бізге, жалпы ағзаның ояңуына, сондай процестерге жақсы әсерін береді. Алтын Әділханқызы, біз тойып алғаннан кейін жаңа ұйқымыз келетте жата қаламыз. Жалпы тамақ жақсы қорытылу үшін қысқаша үшеуіңіз бір-бір кеңестен айтып шығыңыздар. Тамақтан кейін кемінде 1,5 сағатқа дейін жатуға болмайды. Бірден ұйықтамаймыз. Бірден ұйықтамаймыз, бірден жатпаймыз. Өйткені тамақ ішкеннен кейін ол өңеш арқылы асқазанға түседі. Біздің көбісімізде жаңа ГЭРБ деген ауру бар да, гастроэзофагиальная рефлюксная болезнь. Өкінішке орай сондай аурумен ауыратын пациенттер бірден жатып қалса, асқазандағы тамақ давлениемен жоғары көтеріледі. Сондықтан жаңағы мына жерде қыжыл пайда болады, атрышка пайда болады. Сондықтан бірден жатуға болмайды. Жазира Жұрханқызы, сіз қандай кеңес бересіз? Жалпы жаңа тойу туралы айтып жатырмыз ғой, асқазанды егер нығыздап әбден көмірсуларға толтырып тастасақ, әрине ұйқы келеді. Ал егер де сіз жаңағыдай жеңіл желпі салаттан, сорпадан, жеңіл желпі тауық етінен, немесе сиыр етінің майсыз түрінен жейтін болсаңыз, сізде ұйқы келмейді. Бірден тоймасаңыз ұйқыда келмейді. Сондықтан да жалпы тамақтану барысында жеңіл, асқазанға жайлы, оның барын қорытуға тағы да бір энергия жұмсайды. Сондықтан да дұрыс тамақтану арқылы сіз асқазан ішек жолдарының жұмысын одан сайын жақсартуға болады. Кей жағдайларда эрозиялар, мысалы, эрозиялар болсын, жаңадан пайда болып жатқан жаралар, язвалар, олар ашыққан кезде өзімен өзі жойылып кеткенін де байқаған. Жапондық ғалымдар. Сондықтан да ашығудың да өзінше бір пайдасы бар. Сондықтан да дұрыс тамақтаныңыз деп айтам. Жанна Нұрбергенқызы, жаяу жүруге, серуенге қатысты қосарыңыз бар ма? Осы жерден айта кетейінші, жалпы адамның бойы максимум 2 метр, ал біздің ас қорыту жүйеміз 10-12 метрге дейін созылып жатыр. Ойлап қараңыздаршы, ішегіміз былай орналасқан. Ал біз тамаққа тойып алып жататын болсақ, немесе отыратын болсақ, мынандай 10-12 метр ішектен тамақ қалай өтеді? Оны өткізу үшін бізге міндетті түрде қимыл қозғалысы керек, міндетті түрде движение керек, кем дегенде 10 мың қадам күніне жасауымыз керек. Сол кезде ас тез қорытылады, оңай қорытылады, ешқандай қиындықсыз. Жақсы, қымбатты көрермендер, сауалдарыңызды алып жатырмыз. Қазір мүмкіндігімізше WhatsApp желісіне келген сұрақтарға жауап беруге тырысатын боламыз. Бізде шағын үзіліс. Ұлттық арна қосулы болсын, алыстамаңыз. Саулыққа жол іздейтін теледәрігер, енді сіздердің WhatsApp желісіне келген сұрақтарыңызға студиядағы мамандар жауап берсін. Нақты қысқа нұсқа жауап берейік. Грыжа пищеводного отверстия дейді, асқазанға байланысты гастроэнтеролог, осы емделеді ме дейді? Емделеді ме? Әрине, емделеді. Грыжа пищеводного отверстия диафрагмы, ол міндетті түрде
жаңа ингибиторы, протоны, помпы деген дәрілер болады, тобы. Сол дәрімен емделеді, ұзақ уақытқа, кемінде 6-8 аптаға созылады емі. Және оның жаңағы сатысына байланысты, бірінші-екінші сатысы медикаментозны. Дәрілермен емделсе, асқынған түрлері болады, үшінші-төртінші сатылары. Оны хирургтарға міндет түрде көрсетіп, хирургиялық көмекке жүгінуге керек болады. Жазира Жұшқанқызы, бүйрегімде киста бар, ораза ұстап жатырмын. Негізі ораза ұстауға бола ма бұндай диагнозбен? Кистамен 100 жыл өмір сүруге болады, ешқандай кистаның қатысы жоқ. Егер де ол киста мазалайтын болса, ол жерде мөлшері көп болатын болса, сол кезде ғана, егер зәр шығару жүйесіне қандай да бір зиянын тигізіп жатса, иә, сол кезде ғана. Ал егер де ол киста бар, бірақ мазаламайды, ешқандай белгі бермейтін болса, онда оразаны ұстай береді. Мына жерде өте бір оразаға қатысты емес, бірақ мынандай сұрақ келіпті. 3 жасқа дейін немерем тек қана шай ішті, одан кейін қазір мүлде ыстық тамақ ішпейді, тек жылы сүт ішеді, нанның сыртын жейді. Соған қандай ем қолдану болады? Кімге барады? Педиатрдан бастай ма? Негізі 3 жасқа дейін керісінше шай деген дүниені балаларға бермейміз. Ішінде кофеин, кадеин, содержащий дейміз, оның ішінде неше түрлі бояғыштары бар, неше түрлі. Шай деген затты бермейміз. Жалпы үлкен адамдардың өзі шайдан бас тартып жатады, керек десеңіз. Сондықтан да бұл жерде зат алмасу процесімен, яғни балаға керек бүкіл минералдар, витаминдер, барлығының жеткіліксіздігі. Соның әсерінен балада моно питание деп айтамыз, е, бір ғана, мысалы, не сүт ішет, бір ғана сүт ішет, немесе биос ішет, не айран ішет, сондай балалар бар. Сондықтан да бұл баланы педиатр маманынан бастайды. Педиатр маманынан ауқымды тексерістен өткізіп барып, мысалы, қанның құрамындағы жеткіліксіздігін анықтап, содан кейін ақырындап тамақтану құрамын өзгертуге нетеді. Ол бір күнде өзгерте салатын дүние емес. Жаннан Нұрберген қызы, иә, сол бір күнде өзгеріп кетеді, бір күнде барлық тамақты жеп кетсе деп ойлаймыз ғой. Қалай үйретеміз? Жаймен, уақыт керек, сабыр керек, шыдамдылық керек, әрине. Жалпы айта кетейін, шайдың құрамында біздің ағзамыздағы минералдар мен дәрумендерді шайып кететін жаман нәрселер болады. Шай дегенде соған шыққан шығар, мұрта? Иә. Мүмкін атау, иә? Иә. 5 жасқа дейінгі балаға мүлдем қара шай, сүт пен шай дегенді беруге болмайды. Оның ешқандай пайдасы жоқ. Ешқандай. Керісінше зиянын тигізеді баланың ағзасына. Сол себепті шайды мүлдем рационнан алып тастауға кеңес беремін. Жалпы мына қара шайға қарағанда, сүт пен шайға қарағанда, ягодный шайлар қазір үйден жасап ішуге болады, иә, түрлі-түрлі. Жазира Жұшқанқызы, сізге консилиумға сұрақ жіберген көрерменіміз бар ғой, ферритині қалыптыдан асып кеткен, дәрумендер ішкен, қазір түсіру үшін не істейін дейді. Бұл ораза ұстағаннан кейін осылай көтеріліп кетіп жатыр ма деп жатыр, иә, көрерменіміз. Ферритин алдында 23 жылы 8-ші айда тапсырған кезде 9-да 14 болған екен. Иә, жеткіліксіз шамалы. Мысалы 12-ден 135-ке дейін, но жасына сәйкес осылай болу керек. Бір 50-60, 70-80-нің көлемінде жүрсе, ол қалыпты болып есептелуші еді. Ал одан кейін осы жылы наурыз айында тапсырыпты. Ферритин деген дүние, бұл темірдің қоры болып саналғанмен, егер ағзада қандай да бір вирусты инфекция ма, қабыну процесі ма жүрсе, бұл ферритин деген дүние жоғарылап кетеді. Сондықтан да ағзадағы қабыну процесі бар жоғын анықтау керек. Егер де темір препараттарын шамадан тыс алдым дейтін болса, ол өз кезегінде бір шайдың көлемде ақырындап төмендейді. Оған қорқатын ештеңе жоқ. Ферритин жоғарылап кетті деп, қазір бір дәрімен төмендетіп, немесе қандағы темірдің жетіспеушілігін мүлдем алып тастап, ет жемеу керек, немесе жаңағыдай... Ораза ұстай берейін бе дейді бұл көрерменіміз? Әрине ұстауға болады. Бұл ешқандай да зиян емес. Айтып жатырмын ғой, ағзадағы егер де қабыну процесі болып жатқан болса, бұл өзімен өзі осылай көтеріліп, қайта түсіп, қалпына келіп отырады. Асқазанда пиаш положительный және өтте тас болса, ұстауға бола ма дейді ораза? Бұл сұрақ бағана қайталанды кішкене, иә. Тас болса, өт жолында тас болса, негізі тас өзі жаңағы застой дейді ғой, желчтің. Өттің тұрып қалуына әкеледі. Және ол ауыз бекіткеннен кейін адам күні бойы су ішпейді, жаңағы өттің тұрып қалғаны одан сайын асырып, қабынуға алып келеді.
Сондықтан жаңағы острый холецистит, калькулезный деп айтады ғой, соны әкелу мүмкін. Және менің кеңесім ұстаудың қажеті жоқ. Сахарный диабет екінші типінде болады ма? Тағы да қысқаша айта кетіңіз. Егер инсулин алмайтын болса, қандағы қанттың құрамы қазіргі таңда дұрыс болатын болса, дәрігердің кеңесі арқылы ұстауға болады. Жақсы. Уақытымыз бар ма? Қоштасамыз ба? Қыздар? Құрметті көрермендер, біздің осымен бағдарламамыз аяқталды. Бағдарламаның толық нұсқасын Қазақстан ұлттық арнасының YouTube каналынан теледәрігер деп іздесеңіз таба аласыз. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, ниеттеріңіз қабыл болсын. Ең бастысы, сіздің жағдайыңыз нашарлап, әлсіреп, есіңізден танып, немесе ішіңіз бүріп ауырып жатса, міндетті түрде дәрігерге тексеріліңіз. Ал жағдай қиындап жатса, әрине 103 қоңырау шаламыз. Құрметті көрермендер, осымен эфиріміз аяқталды. Келесі кездескенше аман болыңыздар.